Өңірде ауыл әкімдерінің ел алдында есеп беру кездесулері жалғасып жатыр. Өткен жылды қорытындылап, болашаққа жоспар құратын аталмыш жиындарда тұрғындарды толғандырып жүрген түйткілді тұстар талқыланады. Халықтың мұң-мұқтажы айтылады. Ауылдық ағайынды қандай мәселелер алаңдатады? Бөрлі ауданына қарасты үш ауылдық округте өткен кезекті жиынға қатысқан әріптесім Айым Ғабілбарқызы тарқатып айтады. Жол экономиканың күре тамыры. Әсіресе өндірісті аймақ саналатын Бөрлі ауданы үшін жол сапасының жыл санап жақсаруы маңызды. Өткен жылы тек аудан орталығы ғана емес, ауылдық округтегі ішкі жолдарға асфальт төселді. Халықтың қуанышы еселенген оңдыс ауыл ел бесігі мемлекеттік бағдарламасы аясында жүзеге асты. Сөйтіп Приурал Бөрлі ауылдарындағы төрт көше мен Пугачев ауылының кіреберіс жолы тақтайдай тегістелді. Биыл бұл жұмыс жалғасын табады. Көп жылдары айтылып келген Подстёпный Елек жолын күрделі жөндеу жұмыстары басталады. Сметасы шықты, Еліктен бастап Оралға шейін 144 километр, 70 миллиард теңге, 5 лот, бұйырсады отыр, бұйырсады бәрі, оның шешілі жатса, бұйыл бастап кетсе, мергер анықталса, 5 жерден бастайды, сөз біреуіна Еліктің шешілден бастайды, біреуі бөрліден бастайды, сөйтіп екі жақтан бастап кетсе, сәрі шығауымыз керек. Ішкі жолдарды ретке келтіруге ауыл азаматтары да мүдделі. Мәселен, Бумакөл ауылының тұрғындары Саясат Төлепбергенов пен Асхат Таленовтар ұзындығы 4,6 шақырым болатын 5 көшеге асфальт төсеуге өз қаражаттарына жобалық сметалық құжаттамасын дайындап берді. Округке қарасты Абылавка елді мекенінде өткен жылы өңірлерді дамыту бағдарламасы аясында ауыз су келген еді. Есептік кездесуге келген тұрғындар ауылда атқарылып жатқан жұмыстарға оң бағасын берді. Дегенмен, мәселе де жоқ емес. Жайымның бәрін содан крестьянское хозяйство беріп қой, бізге жоқ болып тұрғана крестьянское хозяйственның хозяйындары бізге сондай ақша берсің, мен сенің малың далам дейді. Бермесең алмаймын дейді, не алсаң ал дейді. Сондықтан амалсыз береміз. Оның ішінде ауылдың ішінде жұмыс істеп жүргендері бар, пенсионерлері бар, ол яған ешқандай қайғырмайды. Сен бір қой қос, бір қосаған қос, бәрібір алды үстін көтересің, пенсионер бол, менің нәрі бол. Приуралдықтар күрес залын ашуды сұрайды. Өйткені ауылда спортпен шұғылданғысы келетін жастар көбейіп келеді. Бизнес бастағысы келетін жандардың қатары да аз емес. Мәселен, Ольга Здабняк мемлекеттік бастау бизнес өрле бағдарламаларына қатысып, отбасылық бизнесті бастап кеткен. Берілген қаражатқа құрал жабдық сатып алып, тәтті бәліштер пісіреді. Енді жылыжай салып, онда қызанақ егуді қолға алмақ. Мен бала күтімімен үйде отырған көппалалы анадан кәсіпкерге айналдым. Бұрыннан тәтті бәліштер пісірген өзіме қатты ұнайтын еді. Кейін бұл тамаша кәсіп екендігін әрі қарай даму керектігін түсініп, бизнес бастау жобасын біліп оқуға бел будым. Мемлекет тарапынан жас кәсіпкерлерге берілетін 555 мың теңгені алып қолдау таптым. Кейін өрлеу бағдарламасымен 1 247 мың теңге тағы қайтарымсыз грант алдым. Ырыс артқан Жарсуат ауылдық округінде күннен күнге өркен жайып дамуды. Әсіресе ауыл шаруашылығы мен кәсіпкерлік саласы қарқын алды. Ауылда үш жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, 6 шаруа қожалығы тұрақты жұмыс жасай. Жер телімін алып, үй салғысы келетін жандардың қатары көп. Сәйкесінше мектеп салуға жетілігі туындап отыр. Әрі қазіргі білім беру мекемесі санитарлық талаптарға сай келмей, заман талабына сай жабдықталған кабинеттер жоқ. Мектеп аумағындағы спорттық алаңда жарамсыз күйде. 170 оқушы және сонымен қатар мектеп алды дайындық тобында 9 тәрбиеленушіні білім алады. Мектепте 35 педагог қызмет етеді. Мектебіміз 1964 жылы салынған, 2004 жылы күрделі жөндеуден өткенімен қазіргі таңда жүдеп заман талабына сәйкес келмейді. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың тапсырмасымен 1000 мектеп салу бағдарламасына сәйкес ауылымызда 108 орындық барлық талаптарға сай жаңа мектеп ғимараты салынбақ. Жарсуаттықтар ауыл дәрігерінің қабылдауына үлгермейтіндіктерін айтады. Айтуларынша аптасына 2 күн аудан орталығынан келіп қатынайтын дәрігердің жұмысы көңіл көншітпейді. Қоғамдық көлікпен келіп қайта кетуге асығатын дәрігер күні бойы қызмет ететін фельдшерлік акушерлік пунктта болуы тиіс деп санайды. Бұл түйткілді мәселенің шешілуі медициналық мекемеге тиесілі жедел жәрдем көлігінде тұрақты жүргізуші табылғанда ғана шешілмек. Округке қарасты Димитрово, Қарашығанақ елді мекендерінде интернет желісінің болмауы тұрғындарды мазалап отыр. Халық алдында жылдың әлеуметтік экономикалық даму көрсеткішін баяндап, тұрғындар сұрағына жауап берген аудан әкімі Мержан Сатқанов ауыл әкіміне аталған мәселелерді тездетіп шешуді тапсырды. Айым Ғабілбарқызы, Дамир Жұтаев, Ақжайық арнасы.